Оразалы Тосбосынұлының да өмірден өткеніне 10 жыл толып, 11-ші жылға аяқ басыпты. Жұбайы Ажар екеуіне арналған «Сағындым сені» атты еске алу кешіне жиналған жұрт Оразбен бір жүздескенде болды деп жазады Айқын басылымы. «Сағындым сені» сағыныш әнінің әуенімен ырғала билеген топ қыз. Бірде айдың бетіндегі сыңарын жоқтаған аққудай, ал енді бірде ғайыптан келіп ақынды жоқтаған періштелер де әсер қалдырды. Олардың әр қимылы шынымен де сағынышқа толы еді. Оның көзінде ылғи да кіреукіленіп бір мұң тұрғандай болатын. Сол мұң сағыныш әні. Ғайыптан келген ақынды жоқтаған періштелер бәрі-бәрі оның өткенінің елесі. Араға 7 жыл салып жары Ажардың да жол апатынан дүние салуын, тағдырдың жазуы десек, мұнда бір сәйкестік бар секілді. Еске алу кешінде Ораздың қос бүлдіршіні ата-анасына арнап Елгезековтің сағыныш күйін орындаса, замандас достары талай бәйгелерде бірге шабысқан айтулы ақындар кештің ең сүбелі бөлімі айтысты сөз жарыстыра сынға түсіп, ел аңсаған жыр додасы болды. Мемлекетіміз алдағы уақытта әлемде дамыған 30 елдің қатарына кіру мақсатын жоспарлап отыр. Осы орайда елбасы ұсынған 5 институттық реформа және мемлекеттік құрылыстың 100 нақты қадамы аталған. Жоспарды орындауға арналған бірегей бағдарлама, маңызды құжат. Егемен Қазақстан газетінде Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетінің профессоры, техника ғылымдарының докторы Ермек Әбілмәжіновтің мақаласы жарияланды. Президент: «Мен реформалар жоспарын ұлт жоспары деп атадым. Өйткені реформалар Қазақстанның әрбір азаматының тікелей қатысуын талап етеді. Мен реформаларды жүзеге асырудың қатаң бірізді болуын қалаймын» деп, бұл міндеттерді орындаудың негізгі тұстарын айқындап берді. Ерекше тоқталып өтетін жағдай: ұсынылған 100 қадамның 50 қадамы елімізді индустрияландыруға және экономикалық өсім деңгейін ұлғайтып, қуатты елге айналдыруға бағытталған. Мемлекет басшысы атап өткендей, реформалар ұлттық экономиканы білімге негізделген озық экономикаға айналдырады. Біздің университетте де мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандарттарына сәйкес білікті мамандар бакалаврда, магистратурада және PhD докторантурада дайындалады. Жас мамандар өңірдегі және қаламыздағы өнеркәсіп орындарында жұмысқа орналасып, басқа да шағын және орта бизнес мекемелерінде сұранысқа ие болуда. Бүгінгі таңда жоғары оқу орындарының өндіріс кәсіп орындарымен байланысын одан да жоғары деңгейге жеткізіп, жаңа технологияларды қолданатын білімді, білікті мамандар даярлауға басты назар аударуымыз қажет. Сондықтан да өндіріс кәсіп орындарымен жоғары оқу орындары өздерінің барлық іс-қимылдарын біріктіруі маңызды. Мұндағы басты мақсат даярланатын мамандардың бәсекелестікке қабілеттігін арттыру арқылы өзімізде шығарылатын өнімдерді әлемдік талаптарға сәйкестендіру. Осы тұрғыда елімізде әртүрлі деңгейдегі бизнесті дамытуға айрықша көңіл бөлініп отыр. Бұл елбасымыздың тапсырмаларын орындауға барлық мүмкіншіліктер бар деген сөз. Яғни еліміз озық мемлекеттердің қатарына еніп, өркендеген мәңгілік елге айналатынына сеніміміз мол. Астана қаласының әкімі Әділбек Жақсыбеков «Смарт Астана» тұжырымдамасы аясында жаңа жобаларды іске қосты деп хабарлайды «Астана Ақшамы» газеті. Елорда басшысы «Смарт Емхана», «Смарт Мектеп», «Смарт Көшелерді жарықтандыру», «Смарт Пеймент» жобалары мен қалалық әкімдіктің интеллектуалды байланыс орталығының жұмысымен танысты. «Смарт Сервис» аясында дәрігерге онлайн жазылу жүйесі, терминал арқылы емханаға қабылдауға жазылу, сондай-ақ дәрігерлер мен тіркеу қызметінің автоматтандырылған жұмыс орындарын іске қосу қарастырылған. Осыған орай нөмірі 4-ші қалалық емханада «Смарт Емхана» жобасы іске асырыла бастады. «Смарт Мектеп» жобасы нөмір 3-ші және нөмір 15-ші мектептерде қолға алынды. Сол арқылы e-асхана, e-кітапхана, бейне бақылау жүйесі енгізіледі. Әкім smart.astana.kz порталында коммуналдық төлемдер жасаудың жаңа механизмін қамтамасыз ететін «Смарт Пеймент» жобасымен де танысты. Бұл жобада су, газ, коммуналдық қалдықтарды шығару, электр қуаты, телекоммуникациялар үшін бір мезгілде ақы төлеуге болады. Тағы бір смарт көшелерді жарықтандыру ақылды жобасы Астана қаласы Есіл ауданының Еңбекшілер көшесінде жүзеге асырылды. Жоба аясында ескі LED шамдарын жаңаларын ауыстыру, сол арқылы көшелерді жарықтандыруды, көше шамдарын бақылауды жетілдіру көзделіп отыр. Сондай-ақ бұл көшені жарықтандыруды автоматтандырудың да жүйесі болып табылады. Қала басшысы әкімдік қызметінің сапасын арттыруға бағытталған қала әкімдігінің интеллектуалды байланыс орталығының жұмысымен де танысты. Көрсетілген барлық жобаларды іске қоса тұрып, Әділбек Жақсыбеков мұның елордалықтар үшін қаншалықты маңыздылығына тоқталды. Оларды күнделікті өмірде жан-жақты пайдалану қажеттігін айтты.